Сенегалдың оңтүстік шығысында діни рәсім кезінде шыққан өрт 22 адамның өмірін қиды. Тағы 85-тен астамы жараланған. Олардың арасында 20 адам ауыр халде жатыр. Кейбіреуін күйік шалған, ал біреулері абдырап асып, сасқан көпшіліктің табан астында қалып жараланған. Франс пресс агенттігінің хабарлауынша, қайғылы оқиға аймақтағы жұрт құлшылық ететін Медина Гонасе қаласында болған жағдай. Мәліметтерге қарағанда құлшылық орнында тұтанған от бірден өршіп маңайға таралып кеткен. Әзірге өрттің қайдан пайда болғаны белгісіз. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер мен полиция тергеу амалдарына кірісті.